Бұл волейболдан Қазақстан жастар құрамасының капитаны. Малайзияда өткен жасөспірімдер арасындағы үшінші азиялық паралимпиада ойындардың жеңімпазы Серік Есматов. Ол бала кезінен жүзу мен велоспортқа жақын болды. Жүлдегер атанды, алайда 2011 жылы Серіктің өмірі күрт өзгерді. Жаттығудан шаршап келе жатқан бала абайсызда пойыз астына түсіп, екі аяғынан айырылады. Проблемы они всегда будут. Вот именно надо вместе с ними бороться. Өмір болған соң қиындық кез келген сәтте болады. Тіпті бұл өмірде жақын адамнан да айырылуымыз мүмкін. Бірақ кез келген мәселені шешу үшін қолдан келгенше тырысып талпыну керек. Бұл өмірде біз уақытша жүрген адамыз, сондықтан уақытты да қолда бар дүниені бағалай білгеніміз жөн. Сынақтың салмағын, өмірдің бағасын білген Серік қиындыққа мойымады. Оқыс оқиғадан соң араға бір жыл салып, спортқа қайта оралды. Бұл жолы ол волейболға бет бұрып 2013 жылы қола медальға қол жеткізеді. Серік өзі негізі мынау мүмкіндігі шектеулі жандар қатарына жатсадағы өзінің сондай өмірге деген құштарлығымен бізді тәнті етеді. Өмірге деген сөйтіп мына білім алуға деген құштарлығымен мынау өзінің денсаулығындағы аздаған кемшілігіне қарамай барлық өзімен қатарластарымен қатар жүреді. Паралимпиадалық спортшылар үшін өмірдің әр күні күрес. Қос аяғынан айырылып қиындыққа тап болса да, биік белестерге ұмтылған жігерлі жігітті бүгінде қазақстандықтар жақсы біледі. Өйткені ол елге ерен еңбегімен және ерлігімен танылған тұлғалардың қатарынан табылды. Жүз жаңа есім жобасының жеңімпазы Серік Есматов өмірде қаншама қиындықты көрсе де, өмір үшін күресуді тоқтатпады. Оның ендігі арманы өмірде талмай еңбек етіп жеңіске жету. Ал дәл қазір қазақ режиссерлері Серік Есматовтың өмірі жайында кезекті деректі фильмді түсіру үстінде. Серік аптасына бір рет жастармен кездесіп арнайы тегін тренинг өткізеді. Ондағы мақсат өмірден түңіліп, сенімін жоғалтқан жандарға үміт сыйлау. Каждая моя задумка, каждая мысль, идея, тема. Менің әрбір ойым, алға қойған арманым жүзеге асып жатыр. Оның барлығы еңбектің арқасы. Күн сайын алдағы күнді жоспарлап бос өткізбеуге тырысам, өйткені оның өз тиімділігі бар. Өмірде бәрі болуы мүмкін, тек өмір үшін күресті тоқтатпау керек. Спортты серік еткен Серік Есматовтың өмірлік ұстанымы осы, ал арманы олимп шыңын бағындыру.